Күндердің бірінде өзіне оқшаған жінде достары менен ресторандан Араққа тойып алып шықса, ар жақтан екі қолы жоқ көзі соқыр тизеси менен басып келетқан бір мүгедек, инвалид бирөө келатат дейді. достарына айтат дейді, келгіленді мұны бір бир қызығына батып шылдың қылып, бір жақшы бір рахатқа батайлы дейді. дагы ичип Баяғы бечара соқырды инвалидти барып муштум менен бир ұраттағы екі эки үч жолу тепкилеп тепкилеп жиберет ар бир тепкилегенде хахалап күлүп алып жерге жатып алып күлөт дейт тиги байкуш инвалид унчукпай эле алладан тап алладан тап алладан тап деп эле унчукпай кете берет дейт зорго басып келаткан эки көзү көрбөйт дейт дагы ошону менен мастыгы менен үйгө келет дейт Үйге келсе аялы толготуп дейді Дару машина тауып, аялын раддомға жеткізеді. Раддомға барып киргизип аялын коридорда күтіп тұрады дейді. али жоқ, емі жоқ, бір малда баланын үні, илаған баланын үні шыққанда абдан қуанады дейді эй мен еркекмін да еркектен еркек туулат мен еркек балалу болдым, ертең достарымды шақырып алып рахат қыламын, ресторанға барамын жуамын ушул элдин арасында мен еркек балалу болдым деп мақтанамын деп ой ошого кетеді. Біз бардыгыбызда ошондой да бирөө балалу болып қалса ошол күні, Өзіне оқшаған 5-6 жиндилердин баарын чогултуп алып арақ арак кечтикке өтөбүз мен балалу болдым деп баланы өзі тау болғандай аллах субхана таала берет баланы ошол кезде врач шықты дейт врач шығып, врачтын өңі өшіп кеткен дейт врачтын алдынан жүгіріп барып болдым болдумбу десе ооба балалуу болдыңыз эркек балалу болдыңыз құтты болсын дейт чөнтөгүн чуқлап тұрып, біраз ақшасын шығарып, бұраштың қолына колуна мұна сүйінші болсын, еркек балалу болып тұрмын, деп тұр бұрашқа берсе врач Бұраш екі қолын чөнтөгінен чыгарбай қарап турат дейді, өңі азып кеткен дейді врачты ба, балалу болдыңыз, бұрақ кечіріңіз, сабырлы болыңыз сізге айтып коеюн Балаңыздың екі көзі соқыр дегенде дат қақша бейлайды. я раббил аламийн кээ өлерге кырк күнде келет дедиң эле кээ өлерге жылда келет әлі, бір бирок сен бір өлі күнде жеткіріп қойбадың койбодуңбу Баяғы инвалидты біз тепкілеп ұрып, абдан рахатқа батқанымды, аялымдың бойында ұшындай мүгедек қылып, инвалид қылып, көзі соқыр қылып, екі қолы жоқ қылып! бұтыны чолок кылып туруп маған бердің го деп туруп ошол жерден зар қақша бейлап, раддомдан чыгып кетет Үйіне барады, барат аял он күн раддомда жатат келин же кайната же кайнене же күйөө эч ким ал жерге барбайт дейт эч ким ал жерге бар дейт он күндөн кийин эптеп келин жанагы инвалид баласын ак матага алып үйіне келет Үйіне келсе дагы ата баяғы эле ічкілігін ичип жүрөт баяғы эле рахатына батып жүрөт бала Илайбы башқа кылабы әне кыйналабы іші жоқ ошол жерде тұру алып бір комнатадан екінші комнатаға кирип баласын көрбөйт баласын көргөнгө коркот қалтырап калтырап титирейт дейт андан кейін дағын балалу болот дейт анын атын умар коет дейт кейін дағын бір бала еркек балалы болады дейді, анын атын али коет дейді, балдарының бардығы жакшынакай он эки мүчөсү түгөл соным болуп төрөлөт дейт ата алиге чейин арағын қойбайды.